Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. Бүгін таң намазындағы зікірдегі көрініс 23-ші қыркүйек. Бірінші көрген көріністе бір сәби көктен арқамен төмен қарай түсіп келеді. Әлден уақытта көп сәби болды осындай көріністе. Екінші көрген көріністе Қытай елін көрсетіп жатыр. Қазақтар тұратын жағы өте жарық, күннің көзі жарқырап тұрғанын шығыс жақтағы Қытай елінде көрсетеді. Қап қара түнек, зауыттардың мұржаларынан түтін шығып жатыр, түтіндері неше түрлі құбыжыққа айналып жатқанын көрсетті. Не дегенде аурулар тарайды деген үн келді осындай көріністе. Содан кейін көрсеткені Америка елінде таққа талас болады. Төрт ер адам бір әйел адам бейнесін көрсетті. Таныған ішінде Трамп болды. Кісі өліміне дейін барады деген үңгілді. Содан кейін көрсеткені Канада елі. Канада елінде ашаршылық басталады деді. Бидай өнімдерін көрсетіп жатыр. Өсіп тұрған бидай, бірақ дақылдары жоқ. Осындай көрініс. Содан кейін көрсеткен көріністе Израиль елін көрсетеді. Израиль елі жоспар жасап жатыр масондық жүйеде. Иран елі мен Индия елін бір біріне жауластыруға. Осындай көріністе орыс елін көрсетеді. Орыс елінде су алған гүлдей болып жатқанын көрсетті. Орыс елі жасырын жапон елінен көмек сұрап жатыр, тығырықтан қалай шығатын. Осындай көріністе содан кейін көрсеткен көрініс Сүйінбай ата ордасын көрсетеді. Шырақ жанып тұр, шырақтан нұр жан жаққа тарап жатыр. Шырақтың жан жағында Аманжол Ағыланбек ағалар отыр, қасында Шолпан, Гүлнар Аққол, Айгүл тағы бір әйел адам отырды. Сырттан екі ер адам келе жатты. Алды жап жарық, арты түнек болды. Осында көріністе. 42-тің 18-і кешкі зікір. Астана қаласында жасөспірімдердің жатақханаларын тексеру керек, қауіп тұр. Биліктер қолтаңбалар қойып, шетелдіктермен жасырын байланыстар өткізуде. Алдағы уақытта мектептерде тағы да бір улану болады. Балалар ауруханаға түседі. Маңғыстау елінде сындар тұр. Ауа райының бірден өзгерістері болады. Филиппин, Малайзияда сындар тұр. Егей құйрық шетелдерде көбейеді. Арқалық қаласында әкімнің сыны болады. Бекболат Тихотілеухановтың ой жору жоспарлары тұр. Халықтың сындарына қалады деген ақпарат келді. 19-шы қыркүйек ақшам зікірі. Зікірде ертегі аңыздар, оқиғалар шындыққа айналатын. Сын сағаты сәті соғылды деген үн келді. Ақжолтай атаға уахи аян түсет қазақ халқының тағдырына байланысты. Манақтар айдын толу құрметіне ақ боз бие жылқы құрбандығын дайындауда. Тоқаев жоспарлары болашаққа деген күрт өзгеріске енеді. Қызырлы қызыл жолбар соңында жүр бақылауда деген көкейге үн келді. Сұлтан Бейбарыс ата қолдауының арқасында алынды. Соңғы көріністе Алматы қаласы деп келді көкейге. Үлкен ғимарат сауда саттық жасайтын. Қолдан ұйысылған өрт апаты қастандық. Қара күштердің ылаң салуы халықтың арасына, әсіресе жастарды бір-біріне үштестіріп, үлкен даудамай шығады екен. Жастар қызыл қанды
жастар көтерілісі от секілді лап қою қаупі бар деген көріністі көрсетті. Дін ағымында өзге жүрген қазақ жастарын көрсетті. Әруағына қара шаңырақтарында арнап құрбандық шалушылар көбейеді екен. Әсіресе масқап жолында жүргендер. Бисмиллахиррахманиррахим. 22 қыркүйек таңғы зікірден ақпарат. Сүйінбай ата белгісімен келген өлең жолдары. Құлшылық қылып сәжде мен сауалың болса жөнімен, қараусыз Алла қалдырмас жауабы болар оңымен. Сабырлы адам алдырмас кеңдікте болса пейілі, сын сағат соғып тұрса да таңатар бір күн мейлі. Келесі шағын көріністе әжеп тәуір қалың жауып қалған қар көрініп өтті. Шығыс Қазақстан облысы Катон Қарағай ауданы деп келді. Тағы бір жерлерде жолды қалың тұман басып тұрды. Көліктер баяу жылжып келе жатты. Батыс Қазақстан, оңтүстік Батыс Қазақстан деп келді. Бисмиллахиррахманиррахим. 42-тің 20-сы таңғы зікірдегі ақпараттар. Өрісті кеңейтіп, шүкірлік ете білу. Ноқаттай тесіктен жол тауып өту. Мызғымас одақ тұтас болар. Шынырау түбіне түспендер. Тәспі жасап құрмадан саусақ қуатын бекіткін. Тұрымтайдай тұрлаулы болма. Құдай несібені шашудай шашып берер. Құлқың болып жиып теріп аларсың. Теңіз қатты бұрқанып тасып жатты. Адамдар көмек сұрап әбігерге түсуде. Вашингтонда табиғат апатына орын алады деген көкейге үн келді. Бисмиллахиррахманиррахим. 20-ші қыркүйек. Ақшам зікірінен алынған ақпараттар мен көріністер. Таяз көлшік судың үстінде 2-3 үйрек жүзіп жүрді. Суды кешіп бір әйел келе жатып, сүрініп суға құлады. Басында биік түндік кимешегінің өңірі түрлі түсті өрнектері бар. Көйлегі көк. Ұсақ ақ гүлдері бар екен. Жеңі жоқ камзол киіпті. Ата жолдық бір әйел болды. Түрін анық көре алмадым. Одан кейінгі көріністе басқа киетін тәж көрінді. Сары болды. Әр жерінен бір теңгелік тиын секілді дөңгелек тізілген екен. Олар ашылып жабылып тұрады. Дөңгелек тиында балға мен орақ және керіптің бейнесі болды. Бисмиллахиррахманиррахим. Бір Алламның ризашылығы менен алталаш аласырар кезең бар. Кеуделері таусоғардай, ұлт жанашырлары, патриоттары, қатын-қалаштар бірлігі мен берекесін көрсетер кез. Тәңіршілер тозақта топырлап құлайтын кез. Болашақтың белдігін белге ораған жастар, жас қырандай атлар, шоқ басқандар да болар, от басқандар да болар. Таза рух өз көрінісін берер бірақ. Өр көкіректер өз іштерінен шығар. Таққа талас, толассыз жүргізілер. Бірақ үкім Алладан келер. Шетелдіктер таңдай қақсар. Жорға жосылар, бота боздар. Бұлақ күңіренер, кісен шылдырлар. Тоқаевтың қасында, қолында екі көзір бар. Не елмен бірге болу, немесе ескі әдеттен танбау. Қайсысымен жүрсе де қабырғасын қаусатар шындық бар. Өзектіге бір өлім. Ақылға салып айтпаса, алдында ұрпақ уайымсыз, іштен тиіп толғанар. Ақ алмасты ақ кездік кісілігін танытар. Жаңалық бар. Үрпиген балашаға жаңа арнаға тоқсуда. Толқын тазарып қалды. Құбыладан соққан жел баяулауда. Мұздай суық жүректер жылынуда. Өр көкірек пенделер өз арнасына түсуде. Талпыныс жаман емес. Арқасы бар алапат жандар алапат күшке ие болады. Жомарт жандар жұлдызға жолығуда. Сабыр мен жасалған іс өз үлесін алуда. Ата бабаларына жеңілдік пен жақсылық түсуде. Белді бекем буып іске кірістендер өз нәтижелерін береді. Болашақ
дамылсыз еңбекті қажет етеді. Жаңа бағыт айқын. Жетекке алып қалқыңды, нұрыңды сыйла, ақ қуат, себелеп жауған жауындай сыйланар, парасат, төрелігін білдірер түрдегі ата бабалар, тынысыңды кеңге сал, айдындай таңғы жарқырар деп кетті. Бүгін 42-20 кешкі зікір, өтей бойдақ ата. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Қазір кезде атау жолдықтардың өздері менің еңбегім толық оқып шыққан жоқ. Оқығандарда толық түсіміне алмайды. Дегенмен химиялық дәрілерді қолданудан қалып жатыр. Оның орнына шөптерді қолдануда. Шөп шай ішу тұрмысқа ене бастады. Дей тұрса да әлде ізденіс аз, қазаққа тән жалқаулық жібермейді. Шығармаларды оқымайынша, оны өміріңе кіргізбейінше, білімде ілімде ала алмайсың. Шаман келгенше барлық шығармаларды оқу керек. Көзі ашылғалы тұрған қасиет иелері бар. Өз бойыңнан қызығушылық бастасаң болды, соңына түс. Аты бұрын белгісіз ауырғылар шығады. Емінде атал жолдықтар табады. Өздерің сенімді болыңдар. Араларыңнан небір пайдалы адамдар шығады халыққа. Бисмиллахир рахманир рахим. Бүгінгі көріністе Сырдария бойында Қорқыт ата қобыз ойнап отқанын көрсетті. Жүрекке тыныштық, ақыретте жақсылық деп келді. Келесі ақпаратта математика саласынан бүкіл әлемді таң қалдыратын кішкентай ғана қазақтың қызын көрсетті. Тағы бір көріністе аспанда ұшып бара жатқан құстың жердегі көлеңкесі үлкен болып жайып тұрғанын көрсетті. Бисмиллахир-рахманир-рахим. 21 қыркүйек таңғы зікірдегі ақпараттар. Екі ұрттан су ішіп түкірме, зияны өзіне тиер. 99-114 саны көрінді. Асық алып 41-ге жеткіз. Қыл көпірден өту. Көп кітаптар көрінді. Біреуінің беті ашық болып, ішінен су бұлақ болып ағып жатқан көрініс болды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. 21 қыркүйек. Ақшам зікірінен алынған ақпараттар мен көріністер. Үлкен шұбар ала жұмыртқа тігінен тұрды. Сол жұмыртқаны басы домалақ, жалпақ, щеткамен жуып жатты. Әлгі жұмыртқа лашын құстың жұмыртқасы екен. Атқа мінген ол бала көрінді. Басында алтын түстес дуылғы киген. Баланың төбесінде күн қызарып көрініп тұрды. Екі иығында баланы қоршап тұрған қолдар көрінді. Ерекше Алланың ықыласына бөленген қасиетті бала екен. Бала 6-7 жасар шамасында. Баланың бойында қайсарлық, батырлық байқалады. Қолында садаға болды. Ол жебені тартып қалды. Жебе зулап келеді. Шыңғысхан ұрпақтары дүниеге келіп жатыр деген көкейге үн келді. Кейінгі көріністе қалың қамыс ортасынан жарылды. Жағында Мәншүк Мәметова тұрды. Армысыздар, жақсы сөз жарым ырыс. Аллаға жалғыз барасыңдар. Мүмкіндіктер әлемі деген сөз келді. Дін ісі шариғат, құдай ісі хикмет. Есің барда еліңді тап. Есі бар, ақылы бар адам аталы жолынан кетпейді. Не осы дүниені, не ақиретті таңдайсың. Не жылы жұмсақ жеңіл жолды, не кедергісі бар қиын жолды таңдайсың. Санасызға сан айтсаң да түсінбейді. Мәңгүрттену. Орын таппай мақтанба. Ескіні құрметтеу есті адамның ісі. Аруақтарды шіріген сүйек қолдарынан не келеді деу, нағыз құдайсыздық. Адамның көңіліне қарап, Алланың қалағанын жасамауы да соған жатады. Уайым қайғыға берілмеу, ашу ызаны ауыздықтау керек. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Зікірден алынған ақпараттар хан кішігірім тақпақтармен. Тастар көшіп ағып, бастырылып жатқан жерлерге көп болды. Көшкен тау тастардан адам басып көшіп, яғни арғы бетінен таудан өтіп бара жатқан үнінмен, үннің сатысымен байланысты деп келді. Алдар көсе адырайып, сыймай барады қазіргі таңда.
таңғы сағат жебе 12-ден 2 минут тұрғаны, 2 минут сана мен ақылдың тоқтап тұрғаны, яғни сағаттың үні 12-ні 2 күнге қаратып тұрды. Ертегі шынға шын шынына шығатын кез тұр. Аптечка деп келді. Аптека шөп дәрілердің құрамын, өлшемін өлшеп беретін тек қана белгілеу деген ұғымда деп келді. Хасаны кетіп Үсені жететін кез. Балық патшасы сатыдан көтеріліп жүзіп бармақшы екен. Қолдың бармақтары аяқ секілді жылдам көрінді. Елге кіріп, кем елге келдің. Кірдің ендің. Палас. Жер шарының төсегіші, яғни ғаршта жер төсегішін палас деген ұғым келді. Гарбішөптің өлімі адам қолымен өш деп келді. Ерте-ерте заманда ер тоқым барып ер төске. Тоқымымды жұттым деп, жілікті жұттым. Төсіммен мен шықтым, шығып, жығылдым депті. Малдың жілігі шырпыр етіп барады, барып, қонып, тұрақты, тұрады. Ер төс төсін түйіп, қашып, қонып, қанады деп келді. Таңзықырым, жаратқанның жарлығы 18 мың ғаламның өсіп өніп көктеуі, ұрпақ жайып өсіріп кемеліне жеткізу, парызы ата-ананың, өсімдік пе, жәндік пе, жануар ма, құстар ма, барлығы дерлік өседі ата менен аналық, қосылып неке бірігіп, ұрпағы өрбіп жетілер, тағы солай алмасар, жаратқанның жарлығы, жаратылыс заңдығы. Бісміллә сөз бас. Омар аспан аталардың қолдауы түсі жарық түсіп жатқанда, жамылып жатып, іріп шірме. Өз төл әрпіңнің қадіріне жетпей, алтынды мысқап алатып, ақ балағаның қайсасқаның. Көзіңде шел бар ма, жауабын ойладың ба? Елді жоқ қылудың бір үлкен жолы тілін жоқ қылып мәңгүрттік әкеледі. Ата тегін ұмытаттыратын. Ақылың қысқа болмаса, өзіңнің асыл баға жетпес дүниеңді пайдасы жоқ дүниеге айырбастайсың ба? Алды артыңа қара. Болашақтың жолын кеспе, есің барда елің тап деген. Тоғыз әрпің менен талай жақсылықтың жолын ашатындығыңды ұмытпа. Абай ата қолдауымен. Ата-бабадан салт-дәстүрдің өз өмірі өткелдіктерінен ағымнан талмай өтуге сүре жол екендігін. Білген қарсыластар сол салтты арабтардың болмысын бізге үйлеспейтін, табиғатын тек өткенді айта беріп, сондай бол дегеннен аспағандығымен, шектеп талай ыммен, көз қараспен, ақылды парасаттылықпен жақсылықтарды жеткізе білетін қазағымның құндылықтарын жоймақшы болғандардың күніне ақыр заманды орнатып қорқытумен басып, өнердің қазақтың тарихын домбырасына қол салғанына әлі жауабы бар. Өзіңнің құдайдан келген ақ несібені құрамын, құртамын дегенмен, оны шындап құдай берсе, ешқайда кетпейді. Сол үшінде кезіргілерді бұзып, жарып, амалдарыңды жүзеге асыра бер. Хатем ата, аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Алланың құдіретімен аталы жолдағылардың талай қасиетті ашылар. Үлкен-үлкен жағалы аруақтарға жалғанып, ең бір қиын мәселелерді шешуде көзге түсетін жандар болар. Сөйлеген сөзі өтімді, аузы пәтуәлі қасиет иелері шыға бастайды. Жан жақтан келетін шабуылдарға тойтарыс бере отырып, өзін дәлелдеп шығады. Орда дегенді естімеген қыспаққа түскен жігіттіктен аттап өткен жігіт ағалары бар. Аруақ оятып жатыр, жағасынан алмай ортаға қосындар. Тез жалғанат, арпалысқа түсіп қиналып келер, құшақтарың ашық болсын. Қырықбай бақсы, қыспаққа түскен оңтүстіктен бір ер адам келер, өте қатты қиналған. Аруақ жетектеп алып келер, осылайша аталы жолдықтар толығар. Аталы жолда жүгені болар, жайнаққа толқу кірді, құдайдан келер жақсылықтар бар.
жергілікті кей жанұялар көшіп кетер, үйлерін аталы жолдықтар сатып алады. Алланың берекетімен аталы жолдықтарға ризық молынан беріліп, өмірлерін өзгеріс кіреді. Жеңіл өнеркәсіптің бастауы да жайнақтан басталмақ. Киімнің түрлері тігіле бастайды. Қол ұшын беретін байлар келер, мал көбейеді. Нұрғиса жаңа ақырынан танылар. Солқылдап жүрген араларындағы әлсіздер бет пердесін ашар. Алған Сарықжан Әділханқызы. Jesus.